саламатсыздар ма бүгінгі сабақта ереже past continuus өткен шақтағы Ө, жалғаспалы өткен шақ және бір уақыт аралығында жалғасқан Ө, ережені түсіну үшін Ө, не істеуіміз керек жүз он жетінші бетті ашуымыз керек жүз он жетінші бетте бірінші қолданылу қашан қолданамыз жазылып тұр we the past continues to talk about a long action in progress at a certain time in the past біз өткен ша past continuusты яғни жалғаспалы өткен шақты белгілі бір уақыт аралығында созылған иә мысалы бір уақытта басталып біткен уақыты бар сол аралықта созылып созылған іс әрекет туралы айта аламыз бұл енді сол ережесі солай қолданылу енді оны мысал арқылы түсінуге болады мысалы at midday i was having lunch time with my friend midday деген тал түст деген обедкі уақыт қой түскі уақыт сол түсте мен достарыммен или досыммен түскі ас ішіп отырдым дейді демек түскі ас ол бір те бітіп қалмайды белгілі бір уақыттың арасында болады мысалы жарты сағат немесе бір сағат уақыт алуы мүмкін иә сол уақытты айту үшін сол уақыт аралығында не істеп жатқанын айту үшін осы шақ қолданады. енді несі құрылымы қалай сөйлемнің әдеттегідей бастауыштан басталады бастауыштан кейін көмекші етістік болады төбе етістігінің көмекші етістігін өткен шаққа қоямыз сонда was немесе were қашан was болады i was he was she was it was осы есімдіктермен was болады ә, қалған барлығында you we they дегенде were болады және ә, жекеше түрде was болады көпше түрде were болады бір нәрсе туралы бір адам немесе бір зат туралы айтқан кезде was болады ә, көпше түрде ө, көп адам туралы айтылған кезде were болады біз сендер олар деген одан кейін етістікке ing жалғанады негізгі етістікке ing жалғанады мысалы i was eating мен ә, тамақ жеп оттым дейді i was eating, мен тамақ жеп оттым бұл жерде ә, бір уақытты айту керек немесе қашан болған айту керек сол кезде сөйлем дұрыс болады боладыережене ә... қатысты енді жаттығу орындау барысында Қалған түсінетін боламыз иә yeah. бірінші жаттығуда өткен сабақтағы мәтінмен толықтыруымыз керек bags. мұғалім сөмкелеріне қарап қарап отты дейді иә қарап отты демек белгілі бір, бір уақыт аралығында сумкелеріне қарап отқан ешкім алып кетпесін деп деп they were cleaning the park олар саябақты тазартып жатты белгілі Біл, бір уақыт аралығында бір уақыт аралығында тазартып жатты she wasn't teaching in the classroom ол сабақты класста өткізіп жатқан жоқ сол кезде өткізіп жатпаған болатын they weren't playing games олар ойын ойнап жатпаған болатын белгілі бір уақытта басқа бірдеңемен айналысты бірдеңемен айналысады бірақ ойын емес ол екінші жаттығуда complete the sentence police report with the past continuous form of the or жақшаның ішінде етістіктер берілген соны өткен шаққа қоюымыз керек яғн past continusе қоюымызрк жалғасал өткен жаққа қоюымыз керек полицияның ә, рапорты берілген ә, дело ә, кейс номер 76543. six ә, осы нөмірлі ә, рапорт иә протоколма бізде протокол. date and time күні болған күні және уақыты 21st May 11 AM 21-ші мамыр күні 11-де болған полиция офицері Альфред Бейкер деген Name of Witness Джим Хэнсон ә, күдіктінің есімі ол Джим Хэнсон дейді енді не жазған полицейский at the time яғни сол оқиға болған жер уақытта не істеп жаттың 11-де болды дедік қой он сол кезде не істеп жаттың дейді жауап беріп when my friends found the bag i was climbing a tree and Danny Danny деген бір адам сондықтан was болады хайдe дегенге айн жарлаймыз hiding болады jenny was hiding behind the wall because max was chasing us мен сумканы таба алған кезде ә, мен ә, біз ә, сон, ә, достарым сумканы таба алған кезде мен ағашқа өрмелеп бара жаттым дейді ал дэнни ә, болса ә, жардың артында тығылып жатты дейді тығылып тұрды өйткені макс бізді қуып келе жатты our teacher was standing over there біздің мұғаліміміз сол жерде тұрған болатын she wasnt happy with us because we were weren't helping the others. ол бұл жағдайға мәз болған жоқ яғни ондай көңілі қуантып тұрған жоқ себебі не біздің іс әрекетімізге риза болған жоқ деген мағынада себебі біз басқаларға көмектесіп жатқан жатпаған едік Our classmates were, weren't playing they were looking for rubbish, and they were throwing empty cans and bottles bte біздің класстастарымыз ойнап жатқан ыы ә, жатпаған болатын олар ә, қоқыс теріп жүрген болатын іздеп жүрген болатын иә қоқыс іздеп жүрген болатын және ә, бос консервелерді және бутылкаларды ә, сумкеге ә, лақтырып жатқан болатын демек бұның барлығы сол ә, белгілі бір уақыт аралығында болған нәрсе иә төртінші жаттығуда ә, үшінші жаттығуда не істеуіміз керек сұраулы сөйлем қоюымыз керек сұраулы сөйлемде ол э, оңай көмекшестік алға шығадыс сонымен сол сұраулы сөйлем жасалады мысалы what was Lucy doing? люси не істеп жатқан болатын не істеп жатты ә, екіншісінде бұл ә, арнайы сұрақтар иә екіншісінде жалпы сұрақтар иә жоқ деп жауап береміз was he living somewhere in England? ол англияның бір жерінде тұрды ма өмір сүрді ма деген сұрақ көше түрінде what were they doing there? олар ол жерде не істеп жүрді сол моментте не істеп жүрді олар Were the men traveling to Berlin? олар адамдар берлинге саяхаттап жатты ма Yes, they were no they weren't деп жауап береміз төртінші жаттығуда complete the conversation with the past continuous form of the verbs in brackets then listen and check your answers мына диалогты бүгінгі сабақтың тақырыбы енді бүгін past пен толықтыруымыз керек ол сұралы болса сұралы болымсыз болса болымсыз содан кейін тексер дейді жауабын иә аударып шығайық сөйлемді сосын аударамыз сосын тексереміз what were do you doing between six and six thirty last night кеше сен сегіз және сегіз жарым аралығында не істеп жаттың дейді бұл детективпен мектеп оқушысының арасындағы диалог яни yani, тергеу сияқты ғой тергеу сияқты қайда болғанын не істегенін сұрап сонда кеше сегіз бен сегіз жарымның арасында не істеп жаттың дейді ду деген көмекке түсік берілген әй негізге түсік берілген содан пaс contins құрастыруымз керек иә осылай болады енді нені жауап береді оқушы i look at my mass book мен ә, математика кітабына қарап отырдым дейді осыай айтуымыз керек i was looking at my math book мен математика кітабына қарап отырған болатынмын why were you studying math неге сен математиканы оқып отырдың because I've got an exam tomorrow өйткені менде ертең емтихан were you sitting? сен қай жерде отырған едің In my bedroom. өзімнің жатын бөлмемде were you talking to anyone at the same time сол сол сәтте сол мезетте біреумен сөйлесіп отырдың ба дейді no i i was doing it alone what were you doing between 8 and 8.30 last night i was looking at my maths book why were you studying maths because i've got an exam tomorrow where were you sitting in my bedroom were you talking to anyone at the same time? No. I was doing it alone. Right questions for your partner Will the past continue to use the times or your ideas. соны қолдануымыз керек немесе өзіміз ойдан айтуға 5 дейді last wednesday сағат кешкі бесте өткен сәрсенбі күні демек бұл ә, шақты қолдану үшін бізге бір белгілі бір уақыт керек нақты уақыт керек сол кезде не істеп жатқанын айтуымыз керекпіз last wednesday десек өткен апта десек ол ә, past simple болып кетеді ол деген не істегені туралы айтамыз ал бұл жерде ә, дәл қай уақыт деген ә, не істеуіміз керек айтуымыз керек сонда 5 pm last wednesday өткен сәрсенбіде сағат 5 бесте ә, келесі сонда бұлай сұрақ қоямыз мына диалогтағыдай ғой what were you doing 5 pm last wednesday өткен сәрсенбіде сағат 6-да несіп оттында. 2 pm on saturday сағат 2-де түсінгейн. Сен бүгіне yesterday 11 am кеше сағат 11-де түскі е. Last night 7 pm өткен түнде сағат 7-де кешкісін. 8 am this morning бүгін сағат 8-де мысалда mm. берген what were you doing at uh, 2 pm on saturday екіде не істеп отырдың сен бүгін were you having lunch? сен не болдың ба дейді обед ішіп жаттың ба дейді обед ланч ішіп жаттың ба дейді осыны енді диалог ретінде құрастырамыз алтыншы атту да, да осымен сабақталды